Жаңа оқу жылының басталуына байланысты алдағы уақытта қауіпті індет қайта бас көтеруі мүмкін. Облыстың санитар дәрігері осындай сүреңсіз болжам жасап отыр. Былтырғы жылдан бері өсу деңгейімен 14 мың бүгінгі күні 957 жағдай тіркеліп отыр. Ең жоғарғы көрсеткіш былтырғы июль айында болды. Ауру санының жоғарылауы осы есепті жылдың сәуір айында болды. Одан кейінгі бас көтеру шілде айында болды. 3387 жағдай тіркелді. Ал осы тамыз айының 24 күнінде барлығы 4422 жағдай тіркеліп отыр. Яғни біздің облыста ауру саны өсу тенденциясы қалыптасып отыр. Дегенмен де мына соңғы 2 күнде ауру 100 жағдайдан төмен деп отыр. Жаңа оқу жылының басталуына байланысты алдағы уақытта ауру бас көтеру ықтимал деген болжам бар. Жалпы республика көлемінде балалар мен жасөспірімдер арасында, яғни егілуге жатпайтын контингенттер арасында аурудың тіркеліп отырғаны және бас көтеруі орын алып отыр. Сондықтан да мына жаңа оқу жылдарының басталу кезеңінде әсіресе осы мектеп жасындағы балалар, жасөспірімдер арасында 18-ге толмаған аурудың осы тіркелу қаупі жоғары деген болжам бар. Осыған орай бүгінгі күні барлық мектептерде дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Санитарлық қызметтің талабы бойынша алдағы оқу жылында мектептерді ашу шарттарының бірі мұғалімдер мен қызметкерлерді вакцинациялау және барынша карантин талаптарын орындауға тырысу. Егер ол балалардың ішінде, мейлі мұғалімдердің ішінде дене қызуы жоғары, ауырып тұрғандар болса, сол мектеп ішіне кіргізбестен, сол жерде уақытша отырғызатын жағы бөлмеге отырғызып, жедел жәрдем шақыру керек, болмаса медициналық қызметке міндетті түрде жүгіну қажет. 4089-ы, яғни ең жоғарғы ауру саны, ол жұмыссыздар арасында. Одан кейінгі екінші орында мына зейнеткерлер арасында 2614 жағдай тіркеліп отыр. Одан кейін жалпы жұмыс жасайтын қызметкерлер арасында 1896 жағдай. Одан кейін мектеп оқушылары арасында бізді алаңдататын жағдай да осы мектеп оқушылары болып отыр. Бүгінгі күні 1064 жағдай тіркеліп отыр. Әрине, бұл жаңа онлайн режимінде қазір каникулда деген балалар, дегенмен де қауіптің бар екені осыдан да байқалады. Облыста жалпы бүгінгі күні әлі де талап бұзушылықтар орын алып жатыр. Осы талап бұзушылықтармен күрес жұмыстары біздерде әлі тоқтаған жоқ. Мониторингтік топтар жұмыс жасап жатыр. Ашық бағдарламасы жұмыс жасап жатыр.